жиғырма үшінші сурет иса масих атанақ ағашта құдайды білудің тек қана бір жолы бар осы жолды көрсету үшін құдай иса масихты жіберді иса масих көп жыллар жерде жасады Әм адамларға жәрдем беру үшін жүда көп іслерді істеді ол біздерге құдайға қалайынша ұлайықлы болуды көрсетті бірақ біздер құдайдың жолынан жүрмей оған қарсы күнә істедік күнә үшін жаза мәңгілік рухи өлім болып табылады құдай елишаны даниилды һәм басқа да адамдарды өлімнен сақтап қалды бірақ ол иса масихты өлімнен сақтап қалмады құдай рехимсіз адамлардың исаны өлтіруіне жол қойды олар атанақ ағашқа шегерледі солай етіп иса масих өзі күнәсіз болса да біздің күнәларымыздың жазасын өзіне алып өлімге разы болды себебі ол біздерді сүйеді иса масих біздердің күнәларымызды өтегені үшін әзір құдай біздерді кешірі алады һәм біздер оның алдына бара аламыз ол біздердің рухымызға өмір береді енді біздер құдайды таны аламыз сүйеміз һәм оған қызмет қыламыз. төртінші сурет иса масих мәңгілік өмір жолын көрсетеді Досылар, өмір біздерді өлімге баслайтын кең һәм үлкен жолға ұсайды. Әр бір адам құдайға қарсы болған. Біздер hammamiz шайтанның жолындамыз Бұл жол өлгенімізден соң біздерді мәңгілік жазаға баслайды Иса масих біздерді бұл жазадан құтқару үшін азапланып өлді, һәм үш күннен кейін қайта тірілді Сол архалы ол бізлерgе құдайға баратұғaн жолды көрсетті Біздер енді исаның көрсеткен жолынан баруымыз керек Бұл қиын һәм тар жол. айрым ayrim біздер де Даниил һәм оның достары сияқты қиналуымыз мүмкін бірақ Иса масихтың жолы біздерді аспанға алып барады ол жерде қиналу жоқ ол мәңгілік қуаныш һәм тыныштық үкм жер құдайда сол жерде иса масих былай деген мен жолмын Мен арқалы болмаса hешhкім әкеге бара алмайды солай екен енді иса масиққа ісеніп дуа етіңдер оннан көзлеріңіз үшін құдайға жол көрсетуді сұраңдар